Hürmetli talabalar, bugün sizler menü hoca doğun temamız transpirasiya atamasında. Bugün lekciyamızın rejisinde transpirasiya kubulası, transpirasiyanın tezligi, transpirasiya kursetkişleri, su jetispeşiligi, ham antitranspiratlar hakkında aytıp ötemiz. Özümdiktің üstüngü organları arkayla suyu pulandırıını transpirasiya деп атайды. Транспирация бұл өсімдік организмінде ахметлі физиологиялық процесс болып, бұнда жапырақлар текарғы транспирацияны амельге асырушы орган болып табылады. Жапырақтың дүзілісі жалпақ болуы, морфологиялық дүзілісі транспирацияны амельге асырушын қолайлы болып келеді. Текарнан транспирацияны амельге асырушы бұлар жапырақ ауызшалары болып, өсімдік жапырағының екі тарапінде де жайласады. Жапырақ ауызшаларының саны 1 мм квадрат бетте 500-5000 дана һәм оннан да көп болуы мүмкін. Егер ауызшалар төменгі эпидермисте жайласқан болса гипостоматик һәм үстіңгі тарапте жайласқан болса эпистоматик жапырақлар делінеді. Егер ауызшалар жапырақтың екі тарапінде де жайласқан болса, бұндай жапырақлар антистоматик жапырақлар делінеді. Транспирацияның амельге асуы үшін біріншіден су тамыр арқалы сорылып, жоғарыға ксилема арқалы әрекет етеді. Ксилема арқалы әрекет еткен су жапырақ пластинкасына барады, һәм жапырақ бетіне жапырақ ауызшасы арқалы пуланып шығып кетеді. Транспирацияның қандай әхмиеті бар? Біріншіден транспирация процесі арқалы өсімдіктердің органлары бір-бірімен тығыз байланысқан. Екіншіден, өсімдік организмінде температураны біраз кемейттіреді, яғни өсімдікті ысы ұрып кетуден сақлайды. Үшіншіден, минералы заттылардың өсімдік бойлап тарқалуына ұмканият жаратады. Төртіншіден, өсімдіктердің суыменен толық тәмеленуінде транспирация үлкен әхмиетке ие. Тамыр басымы өсімдікте тек белгілі дәрежеде су жеткеріп береді. Егер де өсімдіктің биіктігі жұда жоғары болатұғын болса, яғни 20-30 метрдан жоғары болатұғын болса, транспирация процесі әмелге асырған уақытта жапырақта сорушы күш пайда болып, ұсы сору күші өсімдіктегі судың әрекетін тәмелеп тұрады. Жапырақтағы транспирацияның жағдайлары бұлар жапырақ ауызшаларында баратуған транспирация, кутикула арқалы баратуған транспирация, һәм перидермал транспирация болып бөлінеді. Жапырақта болатуған транспирация, ұлыма транспирацияның 15-20% құрайды, ал кутикула арқалы пулану, бұл шама менен 10%-ке шекем су пуланады. Өсімдікте ясымықшалар деп аталатуған белгілі жерлерден өсімдіктерде айрым транспирация процесі әмелге асырылады. Енді транспирацияны характерлеуші бір қатар көрсеткішлер болып, олардан ең ахметлілері транспирация жеделігі, транспирация коэффициенті, һәм транспирация өнімдарлығы болып табылады. Айрым өсімдіктерде, әсіресе құрғақшылық шараятта өсетіғын өсімдіктерде су жетіспеушілігі келіп шығуы мүмкін. Судың жетіспеушілігі өсімдікте әрқилы зат алмасу процесслері, мысалы фотосинтез, демалу, ферменттердің реакцияларының активтілігі, өсу һәм рауажлану, минерал ауқатлану һәм тағы басқа процесслерге өз тәсірін көрсетеді. Бұндай зат алмасу процесінің өзгеруі су жетіспеушілігі арқалы әмелге асырылатұғын болса, зүрәхәтілікке, мевелердің дәміне, ағаштың тығызлығына, пақта талшығының ұзынлығы һәм бекемлігіне өзінің ұнамсыз тәсірін көрсетеді. Соның үшін қазіргі уақытта өсімдіктерде судың пулануын біраз әсерлететін химиялық заттар анықталған. Бұндай заттарға антитранспирантлар деп аталады. Бұл антитранспирант сипатында қолданып кетірген бірікпелер тәсір ету механизміне қарай екі топарға бөлінеді. Бірінші жапырақ ауызшаларының жабылуын тезлетуші бірікпелер, екінші жапырақтың бетінде жұқа перде пайда етіп, су пуларының шығуын механикалық рәуіште тосушы бірікпелер.
Бірінші топар бірікпелерінің вакілі фенил меркурацетат, додесенил сукцинат, абцизат кислоталар бірінші топарға кіруші бірікпелер болып табылады. Екінші топар бірікпелерін полимер материалар құрайды. Бұларға полиэтилен, полипропилен, полистирил, поливинилхлорид, там басқалар кіреді. Пленкалы антитранспират пулануы 50%-ке шекем кеметіріп, жапырақлардың рацион балансы кері тәсір етпесілігі анықланған. Бүгінгі лекция бойынша ұсынылатын әдебиетлер тізімі. Дықатыңыз үшін рахмет.